Армысыздар, достар! Эфирде «Жұлдызды ақиқат» каналы. Сіздермен бірге бүгін Төреғалидың ұятқа қалған видеосын саламыз. Алматы көшесінде қапталған көлік арасында өрескел жол ережесін бұзған джип көзге түсті. Патруль ескерместен, елемей, тәртіпке бағынбай, жанындағы көліктерді соққан джип иесін арнайы топ ат салысып әрең ұстады. Сөйтсек, көлік жүргізушісі де ұлы дала бұзығы Төреғали Төреәлі болып шықты. Медициналық сараптама нәтижесінде Төреғали есімді азаматтың есірткіге мастығын анықтап берді. Азаматқа қатысты жеті хаттама толтырылды және де 7 жыл көлік айдау құқығынан айырылды. Достар, сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп кетіңіздер.